Сәлем, құрмет достар, бүгін бізде қызықты шығарылым. Ең алғашқы автошолуымыз болайын деп жатыр. Сондықтан да қызықты бір біздің каналдың дамуының куәгері болып отырсыздар. Бүгін бізде Jeep Cherokee деген машина. Білесіздер, Астанаға қыс келді, жалпы Қазақстан бәріне қыс келді. Сондықтан да Астананың қысында, қақаған аязда, таулы-таулы қарлардың ішінде Jeep айдамағанда не айдайсың? Өздеріңіз білесіздер, көп қазіргі таңда нарықта SUV немесе внедорожник кузовында жасалған машиналарға сұраныс өте көп. Соның бірі экземпляр, бүгін біздегі эксклюзив Jeep Cherokee, Американың машинасы. Соны бүгін біз тест жасайтын боламыз. Разгонды тексереміз, тежегіштерін тексереміз. Сосын Астанада бір керемет локация таптық, сіздер үшін қызықты контент болсын деп. Экшн контент болғалы жатыр. Биіктікке қалай шығатын, қарда қалай буксовать ететін блокировкаларын қосып көреміз. Сон барлығын бүгінгі видеода көретін болсыр. Сондықтан да, достар, шайларыңыз дайындап алыңыздар, диванға жақсылап орналасып алыңыздар. Экшн контент болады. Кеттік. Полигонымызға келіп жеттік. Бұл машинаны тест жасамастан бұрын сыртына бір көз шалып өтейік. Міне, достар, алдына қарасаңыздар, Jeep Cherokee екен бірден білінеді. Ол мынау радиатордың решеткасынан бұрынғы бандитский Jeep Cherokee деді. Тура осындай, әлі де осындай. Қазір әрине кішкене түрі өзгерген, кішкене модный болған. Десек те, әлі де сол отпечаток бар. Алдыңғы жағында бізде екі троспен сүйрейтін темірі бар. Яғни бұл деген сөз, бұл машина көп деген жерлерге бара алады деген сөз, қорықпайды деген сөз, сол жаққа барған кезде, может быть, даже біреуді сүйреп шығарады деген сөз. Капоттың астында бізде 6 цилиндрлі өте надежный мықты двигатель, гидротрансформаторный 6 сатылы қораппен бірге. Әрі қарай жылжитын болсақ, бізде 18-інші көлемді дисктер, жаңа Michelin қыстық шиналары, осыларды бүгін тексеретін боламыз. Машинаның биіктігі менікімен бірдей, жалпы негізі өте биік деп санаймын. Менің бойым бірде 75. Grand Cherokee деген жазуымен мында повторитель поворотника бар. Айналары, ручкалардың бәрі ақ түске боялған. О жағында ешқандай сұрақ жоқ. Порогтары родной, бұл ешқандай опция емес. Бүкіл машинаның асты мынау внедорожный пластмастармен қапталған. Артына келетін болсақ, арты да өте сүйкімді, мұнда LED ешқандай жоқ, барлығы ескі мықты технологиялар, лампочки накаливание, так скажем. Jeep деген үлкен жазуымен арты бұл машинаның мен ойымша сүйкімді, особо алып қосар жоқ. Ең басты айтарым, мұнда выхлопной трубалары ешқандай муляж емес, нағыз выхлопной трубалар. Жалпы осы парктрониктер алдында да сыртында да бар, енді ұзақ созбай осы машинаны тестілеуге бастайық. Кеттік! Подъемнан көтеріліп көрдік, ешқандай пробуксовканы сезген жоқ машина. Мен даже ешқандай стабилизацияны өшірген жоқпын, оффроуд режимдарында ауыстырған жоқпын, автоматты түрде барлығы тұрды. Ешқандай пробуксовкасыз үш түрлі, өздеріңіз көрдіңіздер, үш түрлі моментпен көтеріліп көрдік. Енді қазір біз
тағы да басқа одан да круче подъемдарды көреміз, тауып осында осы машинаны буксовать еткізуге тырысамыз. Сондықтан да тағы да бір нәрселерді, тағы бір екі локацияны көрейік, жүріңіздер. Бұл машинаны оффроуд жағдайда толықтай тексеру үшін, чтобы ешкімде сұрақ қалмас үшін, менде де сұрақ қалмас үшін, тағы да бір подъемды қазір таптық. Бұл жерде қар тапталмаған, подъем достаточно резкий. Соған көтеріп көрейік, егер бұған көтерілсе, құрметті көрермендер, менде басқа сұрақ жоқ. Бұл машинаны одан ары қинамаймыз. Тек қана диагональный завершение қалады, разгон, торможение тек қана солар қалады. Сондықтан да давайте поставим точку в этом вопросе. Нүктені қояйық. Кеттік. Алды тиіп атқан жоқ па? Жоқ. Бампері? А, тиіп атыр жай. Қатты емес па? Қатты емес. Тек қарды ма? Төрт дүңгілек буксовать етіп атыр ма? Алдыңғысы. Тек алды ма? Иә. Ну вот, так, енді бүйтеміз. Артқа түсеміз. Арты тиіп атқан жоқ па? Жоқ. Так, достарымды көрдік, қазір буксовать етіп жатыр, бірақ бұл режим тек қана автода тұрды. Дәл қазір мен өзінің специальный қарға арналған режимін қосам, меж осевой блокираторды қосам, сосын шыға ала ма, шыға алмай ма, соны көреміз. Кеттік. Төртеу буксовать етіп жатыр ма? Иә. Назақ айналып жатыр ма? Ал есіп тұрған жоқ. Төртеу буксовать етіп. Немножко дадим разгону. Так, енді разгонмен көрейік кішкене. Зацеп жетпей жатыр, зацеп. Алдыңғы бампер тиіп атқан жоқ па қарға? Жоқ. Слишком скользко. Енді достар, көріп тұрсыздар, төрт дүңгілікте бірдей айналып жатыр, блокировкасы жақсы жұмыс істеп жатыр. Подъем негізі шынында өте крутой, оның үстінде бетінде қар бар, зацеп жетпей жатыр бұл машинаға. Егер сәл бұл жерде қардың аздау болғанда, немесе тапталған болғанда, ойланбай шығып кететін еді. Жалпы машина өзін жақсы көрсетіп жатыр, ары қарай қинамай қояйық. Егер біз разгонмен өткен кезде бұл жерге шығып кететін еді, бірақ разгонды өтсең, бампер немесе астын соғып алу қауіпі бар, оны құрдан босқа машинаны құртудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Сондықтан да бұл машинаға ол жағынан ризамыз. Спорт режиміне қоямыз ағайын, тексеріп көреміз. Мишлен шиналардың арқасында енді мықты ұстанып отыр өзі. Керемет, ол жағынан ешқандай әңгіме жоқ. Тартысы ұрмай ғой мына машинаның. Давай стабилизация ручку поставим, сон вызовет. Машина. Хайху жол бедный.
подкастом везет. Так, достар, келесі біздің джипқа арналған испытаниеміз ол диагональное взвешивание. Екі дүңгіліктің арасындағы блокировка істей ма, істемей ма, мынандай төмпешектерді қалай өтетінін тексеріп көрейік. Жүріңіздер. Алдың байпер тиіп отыр ма? Жоқ. Так, буксовать деп жатыр? Иә. Артқы дүңгілек ілініп қалды ма? Жоқ, мына жақ нормаль. Ар жақтан. Көтерілді, көтерілді. Көтеріліп тұр ма артқы дүңгілегі? Так, достар, қазір машина өзінің астына отырып қалды, ол биік төмпешек болғандықтан, это, в принципе, нормально. Қазір төрт дүңгілегін байқап тұрсыздар. Буксовать етіп жатыр, сондықтан да машинаны қатты қинамастан артқа беріп босатайық. В принципе, егер де кішкене қинағанымызда машина бұдан өтетін еді, оған сенімдімін. Ох ты! Артқа да шығамайтын. Давай! Басиси, руль да оңға бұрды, сомен жүрсе, алдымен итереді. Жоқ, ары қарай. Аха. Құрмет достар, сонымен көрдік, машинаның оффроудный качестволары өте жақсы, кез келген төмпешектерді алады, жақсы дүңгілік сасаң болды. Межосевой, межколесный блокировкалары электронный болғанымен де жақсы жұмыс дейді, енді орта сапада деп айтуға, орта шамада деп айтуға болады. Десекте кез келген төмпешектерді, кез келген возвышенностьтарды осы машинамен жеңіл ала берге болады. Біз қатты қинаған жоқпыз, өйткені енді бұл машинаны әлі адам қолдану керек. Оны қинап, бүгін қиырап тастағаннан ешқандай пайда болмайды. Барлық нәрсені біз өзіміз дәлелдедік деп ойлаймын. Сондықтан да оффроудный тестіміз осымен аяқталды деп есептейік. Достар, жүріңіздер, қалаға барып, қалада тағы да біраз әдемі видтарды көрсетейік. Кеттік. Сонымен бүгінгі күнде аяғына келіп жетті. Осы керемет күнді өткізгеніме өте қуаныштымын. Джип Чирокиге рахмет айтам. Жалпы машинаны қорытындылап кететін болсақ, менің көңілімнен шықты. Өзінің жасына қарамастан состояниесі өте керемет. Өте қуатты мотор бар. Оған қарамастан үнемді мотор. Жақсы
жақсы коробкамен өте плавно жұмыс істейді. Оффроуд жұмысын өздеріңіз көрдіңіздер. Көп жерден сізді ешқандай мүлтіксіз алып шығатынына сенімдімін. Сонымен жалпы Jeep Cherokee-ге рахмет. Осы роликті қараған, соңына дейін қараған сіздерге рахмет. Енді ары қарай осындай қызықты роликтерді көрем десеңіз, каналымызға тіркеліп, лайк басып, өзіңіздің пікіріңізді пікір алаңына жазып кетіңіз. Біз үшін ол өте маңызды. Бәрін оқып шығамыз. Сондықтан да осылай қолдауларыңызды көрсетсеңіздер, біз де ары қарай тырысып жұмыс істей береміз. Осы роликті түсірген бүгін командама көп рахмет айтам. Мына машинаны бізге тестке берген Артем ағама көп рахмет айтам. Сондықтан да каналымыз дамы берсін. Сіздерге көп рахмет. Келесі біздің осындай роликтерде кездескенше. Сау болыңыздар.